Әлемде көптеген фобиялар бар. Бірақ арахнофобия ең көп таралған, яғни өрмекшілерден қорқу. Миллиондаған адамдар бұл жәндіктерден, тіпті олар мүлдем зиянсыз болса да, бейсаналық түрде қорқады. Дегенмен, олардың барлығын зиянсыз деп атауға болмайды. Кейбір өрмекшілердің уы тіпті ересек адамды да оңай өлтіруі мүмкін. Камбоджалықтар мен венесуэлалық үндістер тарантул деп атайтын өрмекшіні деликатес ретінде пайдаланады. Оны пісірер алдында жүнді денелерін жанып тұрған отта тазалап алады. Өрмекшінің бұл түрін экзотикалық үй жануарларын жақсы көретіндер де жиі таңдайды. Көптеген өрмекшілердің уы адамдар мен жануарларға зиянсыз, бірақ жәндіктер үшін өлімге әкеледі. Сондықтан ол химиялық пестицидтерде экологиялық таза балама болып саналады. Фаунаның бұл өкілдері тіпті жәндіктер емес, бірақ бұл факт көп адамдарға таңқаларлық болып көрінеді. Өйткені олардың көбелектер мен жәндіктердің барлық түрлерінен айырмашылықтары жеткілікті. Жәндіктердің 6 аяғы болса, өрмекшілердің 8 аяғы бар. Бұлар қоршаған ортаны есеппен 8 көзбен бақылайды. Ал кейбір жағдайларда 12 болуы мүмкін. Кейбір өрмекшілер адамдар үшін өлімге қауіп төндіреді. Ғалымдар өрмекші уын қолдану мүмкіндігін зерттеп жатыр. Ерлердегі Альцгеймер ауруын, жүрек ауруын, инсультті және потенциалды проблемаларды емдеу үшін. 4 жұп аяқтары қозғалу қызметін атқарады. Құрсақтың соңғы сегментінің аяқтары 2 жұп өрмек сүйелдеріне айналған, яғни өрмек тоқуға қатысады. Өрмекшілер жібек тәріздес торлар тоқиды. Олар өте берік болады, яғни 200-400% созылғанда ғана үзіледі. Өрмекшілер тордың зақымдалған бөліктерін жеу арқылы жібектерін қайта пайдаланатын қабілетке ие. Жалпы өрмекшілердің 27 мыңдай түрі бар. Қазақстанда 19 тұқымдас, 400-дей түрі кездеседі. Өрмекшілерді оқытатын білім арахнология деп аталады. Бұлардың денесі бас, кеуде және бунақталмаған құрсақ бөлімнен тұрады. Осы екі бөлімі сабақшамен байланысқан. Өрмекші денелері мөлшері өте әртүрлі болуы мүмкін. Бірнеше ондаған миллиметрден 10 сантиметрге дейін. Бұл үлкен тарантулдардың өлшемімен салыстыруға болады. Планетадағы ең кішкентай өрмекшілердің денесінің ұзындығы небары 0,37 мм. Ал ең үлкен тарантул өрмекшілері 9 сантиметрден асады. Сонымен бірге тарантулдардың аяқтарының ұзындығы 25 сантиметрге жетуі мүмкін. Кейбір өрмекшілердің көру қабілетін адамдармен салыстыруға болады. Ғалымдар тіпті түстерді де ажырата алатынын анықтады. Өрмекшілер өз құрбандарын умен өлтіреді. Содан кейін алынған ерітіндіні бірнеше сағаттан кейін ішу үшін олардың денесіне ас қорыту сөлін енгізеді. Өрмекшілердің тыныс алатын өкпе қапшықтары кітап беттері сияқты. Балалар, өрмекшілер туралы мәлімет сендерге қызық болса, лайк басып, каналға тіркеліп қойыңдар. YouTube әлемінде кездескенше.